Наурызда өтетін мәжіліс сайлауына 7 саяси партияның өз кандидаттарын ұсынуға құқығы бар. Олар Аманат, Ақжол, Қазақстан халық партиясы, Ауыл, жалпыұлттық социал-демократиялық және Байтақ, Жасылдар мен Республика партиялары. Соңғы екеуі бұл тізімге реформа аясында партияларды тіркеу талаптары жеңілдегеннен кейін қосылған. Елде саяси ұйымды заңдастыру үшін мүшелерінің қатары 5000 болса жеткілікті, бұрын бұл сан 20000 болған. Сондай-ақ әр аймақтағы өкілдері 600-ден 200-ге дейін төмендеді.